Ал президент жолдауында әлеуметтік саламен қатар экономикалық мәселелер де қозғалды. Әсіресе кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы бастамалар көптің көңілінен шыққан. Жолдауындағы біраз мәселелер өте дұрыс, халыққа керек нәрселер, әсіресе мынау Қазақстан бойынша, әсіресе біздің қалада жол жағдайы нашар. Көптеген көшелерде жол жоқ, мектеп жетіспейді, мектеп салу керек 2-3 күн кемінде. Әйтпесе әр мектепте 3 ауысымнан оқып жатыр. Жаңа Қазақстан жасау үшін шын мәнінде жаңа бастамалар керек. Маған ұнап отырғаны, бірақ кезекке президенттік сайлану дегені және де оны 7 жыл болу дегені қолдаймын. Неге десеңіз, 7 жылда әрбір бастаған бастаманы бітіруге, аяқтауға тыңғылықты болады. Согласно посланию нашего президента. Президент жолдауда шағын және орта бизнесті қолдау керегін айтты. Бізге қазір қаржы жетпей жатыр. Банктер осыдан кейін қолданылмай жатқан қаржын айналымға шығарып, бизнеске тиімді несие береді деп үміттенемін. Президенттің қайта сайлау өткізу жөнінде сонымен қатар өкілеттілігіне байланысты ұсынысын өзім қолдаймын. Өйткені қазіргі таңда еліміздегі саяси, экономикалық, әлеуметтік жағдай тұрақталуы қажет. Нақты бағдарламалының, нақты бағытты нәтижесін көру үшін нақты уақыт қажет. Табылған байлықтардың белгілі бір мөлшері 18 жасқа дейінгі туылғаннан бастап, мысалы, соларға сыйақы ретінде не қалатын. Бірақ айтты, теңгелік емес деді. Бұл енді долларлық үйінде түседі. Бұл да бір шетінен дұрыс. Өйткені теңге бірде көтеріліп, бірде құнсызданып жатыр.